Көкшетау, көкпеңбектің басынан мұнар кетпес, басына атсан дағы оғын етпес. Бір жұртсан Көкшетаудың жұпарынан, өлгенше көкірегіне құмар кетпес. Саралтын Көкшетаудың ертегеші, тау мен күн сүйіскенде еркелесіп, суретте шежіресі өткен күннен сілекей ағыдады ертегісі. Талайсыр ертегіні ел айтады, ызыңдап таудан соққан жел айтады. Сырласып сыбырласқан жапырақтар, күндіз-түн күңіренген көл айтады. Толғанып төмен қарап шал айтады, тамсанып таңданып бала айтады. Тау тасты тұнжыраған куә қылып, отбасы қатын қылаш бәрі айтады. Ертегі болмаса да хатта қалған, аузында шежіренің қартта қалған, қарттардың баян қылған әңгімесін есіткен кейінгілер жатталған. Қолдарыңда қайғының басып өткен, жанарыңнан жылдардың жасы кеткен. Сәкен Сейфуллин, туған жерім Өрлеш, өткен жерге ауыл қонған мезгілдер, бәйшешектер құлпыраған мезгілдер, майысып тұр көкталдардың басында, құстар сайрап көңіл бұрған мезгілдер, сені ойлап күні түні туған жер, қаны қашты һәм сарғайды етпентен, бие байлап қымыз ішіп қызған соң, азаматтар мәжіліс құрған мезгілдер. Бура егіз адам жүріпті Көкшетауды, қылып одан, мұнында көзі көрген қарт айтады, тыңдаған әлеуметке алқан қодады. Бурабай, мөп-мөлі Бурабайдың суы күміс, көргенде шашаған жан алатымыз, мінбейлеп қоршалаған шымылдықтай, қарағай қайынменен қалдыңыз.